Жалғастырайық, Алматының Алатау ауданында қоймалардан өрт шықты. Таңғы сағат 10-дар шамасында тұтанған қызыл жалын 1000 шаршы метрдей аумақты шарпыған. Мамандардың сөзінше алапат өрттің іргеле жатқан қоймаларға таралу қаупы болған. Дегенмен оқиға орнына дер кезінде жеткен төтеншеліктер апаттың алдын алды. Өрт болған жерде арнайы штаб және 2 жауынгерлік учаске құрылды. Жапсарлас орналасқан қоймаларға 11 әмбебап оқпан орнатылды. Соның арқасында қоймалардағы тауарларды сақтап, шығынға жол берілмеді. Шатырдың күрделі құрылымына байланысты бір шама кедергілер болғанымен тілсіз жау бір сағатта толық сөндірілді. Зардап шеккендер жоқ. Қойма шатырының бірінші қабаты тегіс бетон мастикасынан жасалған, екінші қабаты ағаш металл шифрымен төселген. Оған қарамастан өрт сөндірушілер авариялық құтқару құралдарымен қолданып құрылыс құрылымдарын бұзды. Өрт 11 сағат 33 минутта сөндірілді.